Облыс орталығындағы көмір қоймаларында 2000-нан астам тонна отын қоры бар. Бүгінде жергілікті билік көмірдің тұрақты келуін қатаң бақылауда ұстап отыр. Мамандардың айтуынша, жылу маусымы басталғалы қалаға 65.800 тонна көмір жеткізілген. Алдағы уақытта тағы 80.000 тоннадай алу жоспарланып отыр. Қызылорда қаласына қажетті жылу маусымында 37.000 тонна болатын болса, бүгінгі күні 65.800 тонна көмір жеткізілді. Қазіргі таңда Қызылорда қаласына 2.169 тонна қосымша жеткізіліп отыр. Осы қаңтар айына жоспарланған 101 вагонның барлығы кезек реттілігімен келуде. Оған қосымша осы халықтың сұранысына сәйкес ақпан айына 114 вагонға тапсырыс берілді. Көмір тапшылығын болдырмау мақсатында облыс қала әкімдігінің көмір мәселесін жеткізу тұрақты бақылауда.